бірінші кезекте ол 0 мен 7-нің ортасы екен. Бұл қалай аталады? Қазақша айтқан кезде байлану кезеңі. Бұл қандай кезең? 0 мен 7-нің ортасындағы баланы елестетейік. Соның қылықтарын сипаттайықшы кәнекей. Мамасының жанынан қалмайды, тамаша. Тағы да айтсаң сенгіш болады. Шешім қабылдай алмайды. Жақсы мен жаманды айыра алмайды. Сосын өзінен басқа ешкімді ойламайды. Тағы да ата-анасынан сұрайды бәрін. Бәрекелді. Тағы да ойын. Анасының баласы жылауық, аңқау. Ертеңгі күнді ойламайды. Уайымсыз ба? Баланың бір ерекшелігі мынау екен ғой. Бала қазір тамақ ішеді ғой, келесі не жеймін деп уайымдамайды екен ғой. Қорықпайды да, ризығы үшін. Одан кейін мына нәрсені көреміз бе? Баладан шама келгенше анасынан қалғысы келмейді. Bir жерге барасың болса, мен де барайыншы дейді. Сосын бір жерге кетіп қалса, қайтып келіп анасын іздеп, қайттан анасының қасына келеді. Анасының қасында жатқысы келеді. Қалай? Мама бар ма деп сұрайды. Біреу тиіссе анасына барып шағымданады. Дұрыс па? Сол сияқты анасының айтқанынан шықпау. Бұны байлану кезеңі дейді екен. Психологияда симбиоз дейді оны. Және одан кейін мынадай бір не бар? Осы кезде шама келгенше оны анасынан айыру кәдімгідей проблема да ол. Бала үшін. Яғни бала анасынан айырылып қалса, 5-тегі бала мамам қайда, неге қалдырып кет, мен де барайыншы деп жылайды, істейді. Сондай бір жаста қараңыз, осы жаста, психологиялық жаста қалқып қойған ересек адамдар бар екен. Ол не деген сөз? Анасының айтқанынан шықпайды. Қандай бір шешім қабылдайтын болса, анасының аузына қарайды, мама не істеймін, бола ма, болмай ма? Мама анда барсам бола ма? Мынаны бүйтсем бола ма? Өзі ақша ұстай алмайды, анасына әкеп береді оны. Кез келген нәрсені анасымен ақылдасады. Анасы ақ десе ақ болады, қара десе балам бармай ақ қой, тиіспей ақ қой, не істейсің оны? Отыр үйде. Немесе балам мынаны істе десе, дәл бәрін тек анасының айтуыменен жүретін болса, бала, немесе жігіт, ересек адам, ол сол байлану кезеңінде деп есептеледі екен, психологиялық жасы. Бар ма біздің қоғамда ондай адамдар? Анасының айтқанынан шықпайтын. Бар ма? Бар ғой, маминкин сыночектер.